Бельгияда денсаулық сақтау саласының қызметкерлері жаппай наразылық шеруіне шықты. Шараға 20 мыңға жуық адам қатысты. Шерушілер үкіметтен жалақыны көтеріп, еңбек жағдайын жақсартуды талап етіп жатыр. Осымен қатар, кейінгі жылдары медицина саласына салмақтың артуына байланысты қызметкерлер санын көбейтуді сұрауды. Бізде ауруханаларда қызметкерлер жетіспейді, әсіресе медбикелер, санитарлар аз. Үкімет мәселені тез арада қарастырып, тиісті шешімдер қабылдауы тиіс.